Атырауда 5 тәулікте қызыл жалын 1,5 гектар аумақты шарпыған. Қазір өрт толық сөндірілді. Тілсіз жауды ауыздықтауға 55 адам мен бір тікұшақ жұмылдырылған. Әуе көлігі 2 күн ішінде көкке 22 рет көтеріліп, жалпы көлемі 66 тонна су шашқан. Құтқарушылар оқиға орнында тілсіз жаумен тәулік бойы арпалысты. Алдын ала болжам бойынша өрттің тұтануына автокөлік себеп болған. Лада автокөлігі жанған, сол лада автокөлігінен тұтанған от құрғақ шөпке және қамыс өсімдіктеріне тиіп, өрт ұшыға түскен. Шамамен нақты осы уақытта бітеді деп айту қиын. Өрттің басым бөлігі сөндірілді, бірақ та оған табиғи жағдайлар кері әсерін тигізуде. Біздің өрт сөндірушілер толығымен өртті өшіріп болып жатса, екінші жақтан желдің ұлғаюына байланысты кей жерлерден қайта өрт ошақтары пайда болуда.